Қайырлы күн. ТТК Қырғай арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Елордалық аналар үнсіз митингке шықты. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің алдына жиналған аналар медициналық бетперде киіп, оған қызыл бояумен сөйлемейміз деген белгі салып алған. Көпбалалы, мүгедек бала тәрбиелеп отырған және жалғыз басты аналардың талабы бір емес, бірнеше. 15 шақты әйел қолдарындағы плакаттарына өз талаптарын жазған. Бастапқы жарнасы және жалдамалы баспана беру, мұқтаж халықтың кредитін кешіру, вакцинаға қарсылық білдірген наразы ойларын көрсеткен. Арасында талаптары орындалғанша ашсық жариялаймыз деген плакатта бар. Әйелдердің бұл жолғы наразылық акциясы өзгеше өтті. Астаналық көпбалалы аналар, бүгедек баласы барлар, жалғыз басты аналардан құралған 15 шақты әйел әдеттегідей дауыс көтеріп талап қойған жоқ. Наразылық шеруі үнсіз өтіп жатыр. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің кіреберісін жауып тастаған аналар медициналық бетперде киіп, оған қызыл бояумен сөйлемейміз деген белгі салып алған. Қолындарында плакаттарында бірнеше талапты жазған. Бастапқы жарнасы және жалдамалы баспана беру, бақытты отбасы бойынша 2% ипотеканы кез Эксіз беру, мұқтаж халықтың кредитін кешіру, вакцинаға қарсылық білдірген наразы ойларын көрсеткен. Арасында талаптары орындалғанша аштық жариялаймыз деген плакатта бар. Ал әкімдік өкілдері үнсіз отырған аналардың бұл әрекеті заңсыз дейді. Ұжымдық іс-шаралар, жиналыстар өткізуге де шек қойылған. Сіздердің бүгінгі істелініп отқан жиналыстарыңыз тәртіп бұзушылық болып табылады. Сондықтан ескертеміз, жаңағы тәртіп бұзушылықтан қылмыстық немесе әкімгершілік жауапқа тартыласыздар. Үй тек қана кезекпен беріледі деп айтты. Ол үйді кезексіз ешкім ала алмайды. Спонсорлар немесе тағы біреулер кезексіз үй береді екен. Егер де біз алаңға шықсақ, митингке баратын болсақ, бізге кезексіз бір үй береді екен, спонсорлар үй береді екен дегеннің бәрі бос әңгіме. Бізде ондай спонсорлар жоқ. Үйдің барлығы мемлекеттік бағдарлама бойынша кезекпен беріледі. Әрқайсысы бойынша сіздерге толыққанды ақпарат түсіндіру жұмыстары жасалған. Сіз кеше де болдыңыз, алдыңғы де болдыңыз, оның алдыңғы де болдыңыз. Сіз үй кезегінде жоқсыз мәселен, Назира, мүлдем жоқсыз сіз. Көп балалы аналарға үкіметтік емес ұйымдарда шығып кеңестерін ұсынып әлек болды. Я совсем с вашими этими лозунгами согласна. Но оларды дұрыс подносить етсең, дұрыс оперсең, дұрыс оформлять етсең, олар болады ғой. А былай отырған мен енді білмеймін. Поэтому, если ойласаңдар, что біз бұл сұрақтардың бәрін жеткенше, неге жеңіске жеткенше жүреміз десеңдер, бізге еріңдер. Не керек, шенеуніктер қанша жалынып жалбарынғанымен аналарды отырған жерінен қозғалта алмады. Әкімнің кеңесшісі аналарға қыздар деп қиылып та көріп еді. Қыздар, енді айтатын, талқылайтын дүниелер болатын болса, қазір жанұяға барайық. Сол жақта отырып талқылайық. Егер де айтатын дүниелердің ішінде өзекті мәселелер болатын болса, бұның бәрін қағазын бетіне түсірейік. Тиісті азаматтарға жеткізейік, айтайық. Сондықтан жанұяда күтеміз, міне автобус келіп тұр, жанұяға жүріңіздер. Бұған дейін талай рет алаңға шығып, құзырлы органдардың табалдырығын тоздырып, арыз шағымын айтып шаршаған аналар енді аштық жариялап, үнсіз пикетте отыра бермекші. Әкімдіктің дерегінше, қазір Нұр-Сұлтанда үй кезегінде 46 мыңнан астам адам тұр. Ал бұған дейін хабарланғандай тегін емес, бақытты отбасы бойынша 2% ипотека алуға жолдама сұраған 2600 адамның өтініші тұр. Биыл тек оның 414-і ғана жолдама алды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 арнасы Елордада. Батыс Қазақстан облысында коронавирус инфекциясынан тағы бір науқас көз жұмды. Ол 1956 жылы Орал қаласының тумасы. 27 мамырда провизорлық стационардан жұқпалы аурулар ауруханасына жеткізіліп, реанимациялық бөлімшеге орналастырылған. Талдау 26 мамыр күні шығарылып, назофарингеальды жағындының нәтижесі оң көрсетіпті. Әрі пациент те ауыр дәрежедегі қант диабетімен ауырған. Ауасы жетпей, тыныстауы қиындауына байланысты дереу реанимациялық бөлімшеге жатқызылды. Жансақтау бөлімінде жағдайы ауырлап, реанимациялық іс-шаралар нәтижесін бермегендіктен, 3 маусымда жүрек және тынысалу қызметі тоқтады. Еске сала кетейік, 30 мамырда 1967 жылғы Батыс Қазақстан облысының тумасы осы індеттен көз жұмғаны хабарланған болатын. Науқас жансақтау бөлімінде ауыр жағдайын болып жүргізілген реанимациялық іс-шаралар өз нәтижесін бермеген соң 3 маусым күні жүрек және тыныс алу қызмет тоқталған. Қайтыс болған кейін диагноз коронавирус инфекциясы ауыр дәрежелі. Оралда 55 көшенің жолы салынуда. Олардың 33-і жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша биыл басталған. Қалғаны өткен жылдан ағымдағы жылға жалғасқан жобалар.
жол құрылысының сапалы болуы тапсырыс берушілердің ұдайы бақылауында. Кемшіліктер анықталса, мердігерлер дереу жұмысты тоқтатады, және олқылықты түземенші жалғастыруға рұқсат берілмейді. Жол құрылысының сапалылығын бақылауда ұстау мақсатында Орал қаласы әкімдігі жол активтері ұлттық сапа орталығы өңірлік филиалымен келісім жасаған. Келісім шартқа сәйкес жол активтері ұлттық сапа орталығы өңірлік филиалы қала ішіндегі жүргізіліп жатқан жол құрылысы нысандарында лабораториялық тексеру жұмыстарын жүргізуде. Жол инженерлерінің сөзінше тексерілген сараптама қаладағы жол құрылыстары бойынша ақаулардың көп екенін көрсеткен. Мәселен, Матросов көшесіне жол салуды Кастрой Грант жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапкершілігіне алған. Салынуы тиіс жолдың жалпы ұзындығы 1000 км. Сондай-ақ жобада ағын сулар үшін арық, жаяу жүргіншілерге арналған жол салу да көзделген. Осы орайда жұмыстардың мардымсыз жүріп жатқан тұрғындар тілге тиек етті. Жол болған жоқ, жол жаман болды. Өте бойлар не көп болды, шамалы жер болды. Мынан бастағанына бір ай болған шығар, болып қалды жоқ, бірақ шаруа көріп отқан жоқ, біздің қашан істелетінін білмейміз. Ол өте ұзаққа созылып кеткен сияқты. Сосын өте проблема болып жатыр. Дегені машиналар жүре алмайды. Жұмыс көрініп отқан жоқ істеп отқан, а машиналар жүретін тоже время ашпаған болып машиналар жүре алмай жатыр. Қазір құрылыс компаниясы жолдың алғашқы қабаты құмды қиыршықты қоспан төсеген. Алайда қиыршықтас аз болғандықтан бұл қоспа сапаға сай болмай шықты. Сол себепті мердігерлер бұл төсемді алып тастау керек. Қаритесі жоқ, вообще астында дейтін укатка болмаған, бана асып уплотнение дейді ғой, енді орысша басылмаған, орнына келмеген өзінің несіне. Соның үстіне салған материалды бана зерттеу лабораториясы алған ғой, несін келмей тұр, сапасына келмей тұр алған ма, мына пешан гравий смесі дейді, ПГС дейді. Соның бәрін мына қазір енді тоқтатып, бұның бәрін қайтып алғызып, дұрыстап салғызуға нетіп жатырмыз. Сондайға подрядная организацияларға сондай не береміз. Мына жерде Кастрой Гарант деген организация. Енді қазір тағы біздер 5-6 көшені қарап шығамыз, 6 көшені. Соның ішінде Коняхина, мына Оренбургский дейді, Лесозащитный, Матросова дейді, сондай көшелер. Онда да замечаниямыз бар, бірақ мына қазір Матросова көшесінде де барғанда олар уже мына тротуарларын салып, асфальтқа келдіріп қойыпты, ПГС-ін бітіріп, шебенкісін салып. Но мына бордюрлар сынып жатыр, соның бәрін қаратып, қазір көтертіп ауыстырамыз. Орнына сапалы қоспаны сатып алып, қайтадан төсеулер тиіс. Осы компания қаладағы Жұмалиев және Иманов көшелерінде де жол құрылысын бастаған. Дегенмен Иманов көшесіндегі құрылыс жұмыстары қазір тоқтап тұр. Сонымен қатар қазір мына жерде тексеру жұмыстары жоқ. Бұл жан жаққа шашырап, яғни технологиялық процесс сақталмаған. Сонымен қатар Матросов көшесінде, Коняхина көшесінде, сосын тағы басқа осында көшелерде осындай кемшіліктер анықталуда. Мердігерлер бұл көшеде төселген барлық инертті қабаттарды кері алып, жол қабатының тығыздық талабына сай нығыздап, тегістеп қайта төсеп, жол активтері ұлттық сапа орталығынан 10 қорытындыны алған соң жұмыстарын жалғастырады. Осындай олқылық Матросов көшесіндегі жол құрылысында да анықталып отыр. Аталған көшедегі жол құрылысына фирма Иском жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Жұмыстар мамыр айында басталған. Жалпы ұзындығы 2500 метр. Жүргізілген сараптама құрылысқа қолданылып жатқан тротуардың жиектасы да, төселген қиыршықтастың тығыздығы да өте төмен екенін көрсетті. Сапасы жиектас 2 жыл ішінде үгітіліп кетуі әбден мүмкін. Ал қиыршықтастар қазірдің өзінде сынып жарылып үлгерген. Орал қаласы бойынша жалпы 55 көшенің жолдары жөндеу жұмыстары жоспарлануда. Жүретін жолдардың ұзындығы жалпы 61 шақырым, бөлінген қаражат 9,3 миллиард. Біздің 9 жобамыз олар ауыспалы. Жамбыл көшесі, Сармарский көшесі, Аманжолова, Жунисова, Саратау шағын ауданының жолдары, сосын Елизарова, Балауса. Ал 31 жоба бізде жұмыспен қамту жол картасы аясында іске асырылуда. Оның бірі өзіңіз көріп тұрғандай Матросов көшесі. Аталған көшеде қолданатын материалдың сапасына өте көп сұрақ туындап отыр. Бұл материалдар талапқа сәйкес келмейді. Және де мысалы өзіңіз көріп тұрғандай жаяу жүргіншілердің тротуары дейміз ғой, соның поребриктары. Олар деген сапасыз, оны ауыстыруға мердігер мекемеге уақыт берілді. Олар жаңа тротуардың поребриктарды ауыстырып, төселген инертный материал, қиыршықтас материалын ауыстыру керек түгелдей. Басталмай ақ тоталған нысандардың бірі Орынбор көшесіндегі жол құрылысы. Шамшин жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мерлік компаниясы бұл нысандағы құрылысты жаяу жүргінші жолын салудан бастаған. Бірақ орынды толықтай тазаламай жиектастарды орнатып тастапты. Материалды алғанда бүткіл испытание лабораторное исключение несімен заключениялармен бәрі келеді.
Ал неліктен енді сіздерге бұл шешім қабылданып тұр? Алып тастау керек, қайтып жаңасын қондыру керек. Қандай, неліктен сапасы нашар деп тұр? Не үшін? Ол таста жазылмайды ғой, қай жерінде нашар болып тұр. Тасты қайдан алып едіңіздер? Ақтөбеден аламыз. Айта кету керек, бұл құрылысты жүргізу кезінде сапалы материалдарды қолданбаған, анықталған ақаулықтарды жоймаған, яғни тапсырыс берушілердің талабын орындамаған мердігерлер лицензияларынан айырылуы әбден мүмкін. Қала бойынша жөнделіп жатқан жұмыстар сала мамандарының назарына ілікті. Егер де жоғарыда аталған кемшіліктер қалпына келтірілмейтін болса, бұл жұмыстар толықтай қайтадан орындалатын болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Оралда өзенде шомылып жүрген әйелді белгісіз біреу моторлы қайықпен қағып кетті. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің ресми өкілі Болатбек Белгіковтің айтуы бойынша, оқиға 6 маусым күні сағат 22:15 шаған өзенінде орын алды. Селекционный ауылына қарай Достық саяжай қоғамы маңында Шойын көпір тұсында белгісіз біреу моторлы қайықпен суға шомылып жүрген 1979 жылғы әйелді қағып кетті. Әйел алған жарақаттары салдарынан қайтыс болды. Бүгінгі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Белгісіз адам белгісіз моторлы қайықпен қағып кеткен 41 жастағы әйел адамды. Нәтижесінде алған дене жарақаттарының салдарынан әйел адам оқиға болған жерде қаза тапты. Аталған факті бойынша қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 344 бабының 2-ші бөлігі бойынша тергеу амалдары басталды. Сонымен қатар қылмыс жасалған адамды анықтауға және оны ұстауға бағытталған жедел іздестіру шаралары жүргізілуде. Батыс Қазақстан облысында бір адам суға кетті. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаменті мамандарының таратқан мәліметіне қарағанда, оқиға Теректі ауданы Подстепное ауылы тұсындағы Барбастау өзенінде орын алды. 1995 жылы жігіт шомылуға тыйым салынған жерден суға түсіп батып кеткен. Құтқарушылар марқұмның денесін 5 маусым күні сағат 19:50 өзеннен шығарды. Бұл биыл облыста тіркелген суға кету бойынша алғашқы дерек. Ал қыста Деркөл елді мекенінің бір тұрғыны балық аулап жүріп, мұз астына шыға алмай қалған болатын. Төтеншеліктер шомылу науқаны басталғанымен судың температурасы әлі де болса төмен екенін хабарлап, сақтық шараларын ұмытпауды еске салады. Қазіргі таңда бұл оқиға бойынша полиция департаментінен тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Яғни суға батып кету себептері анықталуда. Енді осы оқиға байланысты облыс тұрғындарына айтыпмыз. Қазіргі таңда суға түсетіндей судың температурасы әлі сондай қолайсыз деп айтуға болады. Сондықтан да суға түсуге әлі кеңес бермейміз. Сонымен қатар суға түсуге тек рұқсат етілген жерлерде суға түсіңіздер. 4 маусым күні Атырау-Орал тас жолында бір автокөлік ұсталып, одан аулауға тыйым салған жануарлардың мүйізі табылған. Полиция өкілдері автокөлікті 4 маусым күні кешкі сағат 23:30 шамасында Ақжайық ауданы Чапаев ауылы маңында қолға түсірген. Иесі көлікті тастап қашып кетпекші болыпты. Бірақ полиция 1987 жылы туылған азаматты алысқа ұстатпай қолға түсірген. Көлікті тексеру барысында салоннан киік мүйіздері тәркіленген. Қазір осы іске қатысты қылмыстық іс қозғалып жатыр. Көлік құралдарын тексеру кезінде тасымалдауға тыйым салынған сирек кездесетін жануарлардың мүйіздері табылады. Жедел іздестіру іс-шаралар кезінде аталған азамат полиция қызметкерлерімен ұсталады. Қазіргі таңда бұл факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339 бабы 1-ші бөлігімен сотқа дейін тергеу басталды. 2020 жылдың 5 айында төтеншеліктер 873 адамның қоңырауын қабылдапты. Сала мамандары 87 адамның өмірін ажалдан құтқарған. Бұл туралы төтенше жағдай департаментінің басшысы мәлімдеді. Шақыртулар турасында толығырақ келесі сюжетте. Төтеншеліктер адам өмірін су мен өрттің зардабынан сақтап қана қоймай, түрлі авариялық құтқару жұмыстарында еңбектенеді. Яғни мамандар адам өмірін түрлі кеселден арашалайды. Төтенше жағдай департаменті бастығының келтірген дерегіне сүйенсек, мамандар биылғы жылдың 5 айында 873 шақыртуды қабылдапты. Авариялық құтқару жұмысы бойынша 154 қоңырау соғылған. Департаменттің қызметкерлері, соның ішінде құтқарушылар жол-көлік оқиғасына да, оқиға орнына да алғашқылардың бірі болып келеді. Жануды жояды, авариялық құтқару құралдарының көмегімен автокөліктен құтқару жүргізеді. Алғашқы көмек көрсетеді. Жыл басынан біздер дейтін сондай 7 шоуға шығып,
20-дан астам адамды құтқарып шығарды. Сонда құтқарушылар есіктің құлпын ұмытып, немесе жоғалтып алған жандарға, яғни денсаулығы мен өміріне қауіп төніп тұрған адамдарға қол ұшын созып жатады. 2020 жылы мамандардың көмегімен 91 есік ашылыпты. Төтенше жағдайлар департаменті балаларды мүмкіндігі шектеулі және егде жастағы адамдардың қараусыз қалдырмауды, олардың қауіпсіз өмір сүруі үшін барлық қажетті жағдайларды қамтамасыз етуді, сондай-ақ күнделікті қызметте жеке және ұжымдық қауіпсіздік барлық шараларын сақтауды ұсынады. Сала мамандары соңғы уақытта жедел сатылардың істен шығуы жиілеп кеткендігін айтады. Биыл істен шыққан лифтілердің ішінде қалып қойдық деп қабылданған қоңыраулар бойынша 10 адам құтқарылған. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК Ағырек телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Ланов жалғастыратын болады. Спасибо, Еркебулан. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. Глава региона Гали Искалиев провел онлайн-встречу с акимами районов по реализации дорожной карты занятости. В рамках программы, как доложили акимы области, планируется реализовать 178 проектов. Для этих целей предусмотрели 35,5 миллиардов тенге. Однако власти намерены сэкономить по предварительным подсчетам почти 887 миллионов тенге. Сейчас акиматами уже рассматривается вопрос, куда направить эти средства. Один из заместителей главы региона даже создал чат в мессенджере WhatsApp, где вместе с акимами районов обсуждает реализацию программы. Только вот, по словам Тимуржана Шакимова, некоторые акиматы не своевременно предоставляют информацию по оптимизации проектов и распределению сэкономленных средств. И акимат города в том числе. На прошлой неделе я провел совещание с акимами районов и администраторами бюджетных программ. Информация акимов районов в каждом районе по всем проектам, это 94 проекта, подрядчики определены. И работы на объектах начаты. На данном совещании я еще раз предупредил, что при оптимизации проектов не разрешается на сэкономленные средства приобретать мебель, компьютеры, специализированные классы, интерактивные доски и другое приобретение. В Западно-Казахстанской области люди возмущены работой общественного транспорта. Давка на остановках и в автобусах может привести к увеличению случаев заражения коронавирусной инфекцией. С 6 июня постановлением главного санитарного врача был усилен карантин. Ограничения коснулись работы рынков и общественного транспорта. Больше всего неудобств новые ограничения создали продавцам центрального рынка и пассажирам автобусов. Рынкам дали добро на работу до часу дня. А вот автобусам с 12 часов дня запретили выходить на линию. Как вернуться домой продавцам и покупателям, никто не подумал. Многие пассажиры оказались даже не в курсе новых постановлений. Автобусы с 12 до 5 не ходят. Здесь была с работы все вышли. Толпа народу с двух рынков, с торговых домов. Это здесь было что-то не то. Толпа забегает и давка в автобусах. Таксисты сразу же зарубили цены, естественно. До вокзала можно было заехать только за 1200. Это куда такое-то? Когда это такое можно было? У нас все живут в дальних районах. Автобусы битком перебиты. Их, наоборот, нужно разгрузить. После 12 часов дня автобусы, приехавшие на рынок, высаживают пассажиров и уезжают в автопарки. Недовольные люди остаются на остановках. У нас люди возмущаются, мы не можем брать, потому что нас требуют, чтобы 12 все уже остановили. Вот сколько возмущений на рынке людей. Приходится так. Сейчас стоят где-нибудь люди на остановках, ждут? Да, на всех остановках люди стоят, ждут. Мы вынуждены не брать их. Санитарные врачи отметили, что обстановка с коронавирусной инфекцией в регионе нестабильная и отказались менять график движения автобусов. Данная мера была принята исключить излишнее перемещение населения, то есть учитывая то, что у нас все еще идет рост со симптомами заболевания среди жителей нашей области. Также оперативным штабом было принято все государственные сотрудники всех государственных органов и предприятий. Они уже ушли на дистанционный формат работы, и тем самым уже уменьшается перемещение данных лиц. И если же уже ограничение поставлено до часу, то и жители тоже должны планировать свой день, свой график работы.
Стоит отметить, что карантин в Западно-Казахстанской области действует до 15 июня. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК-42. Качество строительства дорог в Уральске не выдерживает критики. Об этом говорят результаты проверки работы подрядных организаций. На днях на строительные участки выехали депутаты городского маслихата, представители отдела ЖКХ и эксперты. Они заявили, что дорожники должны остановить работу и устранить выявленные нарушения. В этот раз проверяющие проинспектировали ход реализации 7 проектов по дорожному строительству. Выяснилось, что подрядчики работают с нарушениями, причем все они влияют на качество работ. Если объекты принять в эксплуатацию в таком виде, то ремонт дорог понадобится уже на следующий год, если не раньше. На неподготовленное существующее основание поселен несоответствующий материал ПГС, песчаный гравийный смесь, подземному составу не соответствует материал. Технадзор, подрядчик, как бы мы замечания делали, подрядчики игнорируют наши замечания. Мы целью конечного результата направили письмо заказчику, что приостановили некачественные работы. Депутаты маслихата тоже контролируют работу подрядчиков, ведь идет освоение бюджетных средств. Реализуются госпрограммы, направленные на улучшение жизни населения. Качество работы вообще нулевое, можно сказать, так как не проведены работы по корыту дорожному, не уплотнена, сверху положена песчано-гравийная смесь, которая тоже так же не уплотнена, видите, она все просыпает. Потом у нас возникли вопросы по качеству песчано-гравийной смеси. Лаборатория говорит, что она не подходит. Если она не будет подходить, мы приостановим здесь работы и заставим убрать весь песчаный ПГС. Претензии к работе дорожников имеют и местные жители. Они жалуются на темпы реализации проектов. Машины заехать не могут. Работа идет очень долго, уже в течение месяца. Мне кажется, уже можно было бы хотя бы начать какие-то работы, которые бы радовали наши глаза, чтобы мы видели, что что-то начинается, что-то делается. В отделе жилищно-коммунального хозяйства, пассажирского транспорта и автодорог отметили, что на ремонт улиц областного центра выделено 9 миллиардов тенге. Реализуется 31 проект в рамках дорожной карты занятости. Подрядчику дано предписание их устранить. Это, например, используемый бетон, используемый бортовой камень тротуаров, поребрик, используемый щебень. Подрядчик обязан в кратчайшие сроки заменить инертный материал, щебень, а также заменить поребрики тротуарные. В случае неустранения данных замечаний объект не будет в дальнейшем реализован и не будет принят в эксплуатацию. Стоит отметить, что в Уральске до сих пор не принята в эксплуатацию автодорога, ремонт которой начали летом прошлого года. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК-42. В Западно-Казахстанской области ищут желающих для работы в студенческих отрядах. Об этом сообщили в Управлении строительства региона. В области строится и ремонтируется 22 объекта по программе «Дорожная карта занятости». 7 из них – это объекты водоснабжения в сельских населенных пунктах. На эти объекты планируется привлечь около 1000 безработных. Но студенты крайне неохотно идут на стройку. На данном этапе по «Дорожной карте занятости» привлечены 50 человек на данном этапе, сейчас начало строительства. Но также хотим пригласить всех, кто зарегистрирован в центре занятости, в строительстве наших социальных объектов. Приходят менеджеры, приходят юристы. Ну, это в строительной отрасли никак отношения не имеет. Пенсионерка из Уральска боится оказаться под руинами своего дома. Ее единственное жилье уже давно нуждается в замене. Фундамент трещит, потолки и стены осыпаются. Дом признали аварийным и поставили пенсионерку в очередь. Но когда женщина справит новоселье, она не знает. Это выясняли наши корреспонденты. С виду кажется, что если подует сильный ветер, этот дом просто рухнет. Именно этого и боится пенсионерка Расты Кадралиева. Женщина стучит по стене и показывает, как она сыпется. То же самое происходит и от вибрации проезжающих машин. Дому уже больше 160 лет, говорит его хозяйка. Делать ремонт средств не хватает. У меня минимальная пенсия. В 17 году, в июле месяц, сейчас июнь, июле, 3 года будет, как вышло. В 17-м, когда вышло, 40 тысяч был, а сейчас 57 тысяч минимально. Вот как я могу отремонтировать это все это? Хотя бы, ну, ремонт, ладно, ремонт, хотя бы воду и газ проводить. Мне вот говорят, газ проводи, воду проводи. Как я могу, я не знаю. Газовиком пойдешь, и они тоже, как разрешение дают.
Не знаю, как быть. На самом деле этот дом двухквартирный. Через стенку живет сосед Александр. Мужчина пытается хоть как-то поддерживать свое жилье, делает ремонт, но на днях часть потолка в квартире все-таки рухнула. Потолок так он висел, и дня через три упал в 2 часа ночи. Прямо вот у нас здесь диван стоял, прямо на нас, на диван. Кто-то пострадал, какие-то травмы или что-то? Нет, ну, по голове мамки шибануло. Специалисты сделали техническое заключение. Квартира Рыстыка Дралиевой не отвечает техническим, противопожарным и санитарным нормам. Женщину поставили в очередь на получение жилья по категории граждан, единственное жилье которых признано аварийным. В прошлом году пенсионерка была под номером 212. Прошел год. Очередь продвинулась лишь на одного человека. Сейчас уже начался построение два дома. В 2021 году закончится. Тогда уже вот этих аварийных домов на сегодняшний, которые состоящие в очереди, мы будем всех переселить туда. К слову сказать, на сегодняшний день 217 жителей города ждут, когда их переселят из аварийных домов в безопасные и новые квартиры. В ЖКХ заявляют, все права у людей равные, жилье будет выдаваться в порядке очереди. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. В Западно-Казахстанской области педагоги проходят дистанционные курсы повышения квалификации. Областной филиал Национального центра Орлео запустил пилотный проект по обучению учителей в режиме онлайн. С 16 марта дистанционные курсы обучения прошли порядка 600 специалистов. Участники курсов совершенствуют свои навыки в психологической и педагогической сферах, учатся использовать интернет, платформу для организации дистанционного обучения в школах и работать с приложениями смарт-устройств. Мы обучаем методам, приемам обновленного образования. Да? Мы обсуждаем там эти нормативно-правовые документы, всякие технологический модуль, где мы, может быть, где-то обучаем, а может быть, они где-то делятся тем, что как можно проводить занятия в онлайн-режиме. Около 900 выездов совершено спасателями ДЧС области по тревоге. Такие данные озвучили специалисты департамента по чрезвычайным ситуациям по итогам 5 месяцев текущего года. Спасать людей приходилось в жилых домах, при пожарах и в ДТП. В каких сферах участились случаи ЧС, расскажут наши корреспонденты. Из 900 выездов сотрудников департамента ЧС порядка 150 в текущем году пришлись на аварийно-спасательные работы. При этом специалистам удалось спасти 87 человек, 600 эвакуировали. Одни из самых частых выездов на дорожно-транспортные происшествия. 26 мая на трассе Аксай-Уральск произошло лобовое столкновение двух автомобилей. Пожарные и спасатели оказали первую доврачебную помощь, произвели эвакуацию пострадавших из зажатых автомобилей. Порядка 90 раз в текущем году спасателям пришлось вскрывать двери в квартирах и жилых домах. 13 апреля спасателями департамента произведено было вскрытие двери, в результате обнаружен был труп мужчины. Человеку стало плохо, он несколько дней, соседи просигнализировали, участковые совместно с нашими сотрудниками произвели вскрытие, вот, и видите, человек скончался. В последнее время участились аварии и в лифтовом хозяйстве. За 5 месяцев текущего года специалисты ДЧС 12 раз выезжали по тревоге при блокировке лифтов. Телефонные звонки в основном поступают в оперативно-дежурную службу департамента. Вот. И в нерабочее время, в выходные дни, при поступлении сообщений от населения об аварийной остановке лифтов, диспетчерские службы, почти, ну, кроме вот одного предприятия, обслуживающих предприятий лифтовых оборудований, не реагируют в оперативном порядке, так как в выходные и в ночное время у них, согласно их положению, выезд не предусмотрен. В последнее время участилось и количество пожаров на транспорте. Чаще всего причиной возгорания становится замыкание электропроводки. Марина Горбук, Манарбек Кушалиев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.